Онда айта берейін, иә. Жалпы менің бұл эфирде сіздерменен ой бөліскім келіп отыр. Сіздердің сұрақтарыңыз бар болса, соған жауап берейін деп отырмын. Эфирге шығам деп негізі кеш жариялап қойдым, ертерек айтып сұрақ жинап қойым керек еді. Менің айтайын дегенім, осы бір аптаның ішінде өте көп адам хабарласты маған. Сана деген видеоңыз өте ұнады деп рахметтерін айтып жатқандар өте көп. Мен де сол әр айтқан адамға алғысымды білдіремін, үндемей көріп жатқандарға да алғысымды білдіремін. Пайдасы тиіп жатса, мен өте қуанамын. Менің айтайын дегенім, адамдар хабарласып жатыр, жеке өзіме келгісі келіп, хабарласқысы келіп, кездескісі келіп. Яғни түсініп жатыр, жай аффирмация, немесе бір медитация, тренингтерден пайданың көп емес екенін. Пайда немесе жаңағы негатив өзіміздің тұжырымдарымызды өзгерту, ол тек қана өзімізге байланысты, өзіміздің ішкі дүниемізбенен байланысымызға, байланыс орнатуымызға және содан сұрақ жауап алу арқылы сол тұжырымдарды үзуге, жоюға мүмкіндік беретін елдер енді түсініп келе жатқан сияқты. Мен қазір ешкімді балаусамаған қосылайыншы депті, мен ешкімді қоспайын қазірше. Өзім айтатындарымды айтып алайын, сосын соңында сұрақ жауапқа жауап берермін. Ең маңызды мәселе, жаңағы мен бір аптадан бері, күніне бір 3-4 адамменен кемінде сөйлесіп жаттым да, жеке кеңесімді беріп, проработка жасап, ондағы мақсатым менің осындай бір кәсіп жасайын деп отқан жоқпын да, жеке кеңес өткізу, соның барлығын қабылдауларменен ақша табу мақсатында емес. Менің негізгі мақсатым мастер-киттің қаншалықты оңай және тиімді екенін сіздерге дәлелдеп көрсету болатын. Адамдардың барлығы, проработка жасап болғаннан кейін өздерінің көңіл күйлерінің жайланғанын, анау шешілмейді деген мәселенің шешіліп кеткенін, немесе ақша жоқ деп хабарласқан көптеген адамдар, мысалы, мәселенің ақшада емес, қатынаста жатқанын түсініп жатыр. Өздерін бағалау, өздерінің ата-анамен қатынасы, арада реніш бар екенін. Көптеген адамдарда негізгі мәселе, негізгі түп тұжырымдар балалық шақтан келіп жатыр. Ата-ананың қарым-қатынасы ұнамаған, ата-анаға реніштер бар, ата-ананың бізге қарым-қатынасы, бізге берген тәрбиесіне ренжулі, біреу әкесіне, біреу анасына деген сияқты, біреу бауырларына, әркімде әртүрлі тағдыр. Мен бір аптаның ішінде бірталай адамның тағдырласы болып кеттім ғой, сырласы болып кеттім, Себебі біреулер айтпай жатады да, мысалға, басында тек қана ақша жоқ деп ойлаймыз бізді. Ақша жоқ дегеніміз адамның негізгі күйіне келетін жағдай екен. Егер көңіл күйіңіз тоқ болатын болса, сіз ақшаның қайдан келеді, не істейді, қалай табам деген сияқты уайымдарыңыз жоқ болады екен. Көңіл күйі тоқ, яғни ешкімге ренжімейтін, ешнәрседен қорықпайтын, уайымдамайтын, жаны гармониядағы адамдарда проблема да аз болады негізі. Сосын менің түсінгенім, адамдардың барлығы жаңағы өзін емес, жан жағында кінәні іздейді екен. Біз жалпы түсінетін шығарсыздар да, біз өміріміздің барлығы біздің жанымыздың айнасы деп айтады. Немесе біздің көзіміз айна, көзімізден біз айналадағы көріп тұрған нәрсеміздің бәрі бұл ішкі дүниеміздегі біздің ойларымыздың просто проекциясы. Яғни өзіңе назар аудар, өзіңнің көңіліңді ретте, өзіңнің тұжырымдарымен, өзіңнің ойларымен жұмыс істе деп айтатыны сол ғой. Барлық адамдар менімен жеке хабарласқандар, жеке сөйлескендердің барлығы оны түсінді деп ойлаймын. Пікірлерін жаза жатар, осында көріп отырсаңыздар, сіздерден күтемін. Пікір жазып жіберсеңіздер қуанамын, бөлісемін онымен әрине. Ендігі айтпағым менің бір хабарландыруым бар. Осыны түсінген адамдар, жарайды, біреу түсініп жатыр, біреу түсінбей жатыр. Менің видеоларымды көру арқылы біраз адамдар біраз нәрсені жақсылап түсінген сияқты, мастер-киттің қаншалықты қажетті дүние екенін. Енді бір хабарландыру менің мынадай. Дарья Трутнева, осы әдістің авторы, қарашаның 10-нан бастап марафон өткізгелі жатыр.
негізі бұл 3-ші марафон болады. Бірінші марафонды ол 1 сентябрьден бастап өткізген, август айында сатып алған пайдаланушылар үшін, алғашқы деңгейін сатып алған адамдар үшін өткізген. Ол кәдімгі тәй-тәй басып келген, бастапқыда ештеңені түсінбейтін адамдар үшін марафон болатын. Алғашқы марафон. Кейін ол осы қазан айында ғой деймін, ол 2-ші марафон өткізді. Ол продвинутый деңгей болатын, 5-ші деңгейі бар қолданушылар үшін. Яғни бұрынғы тәжірибелі қолданушылар үшін деген болатын. Енді 3-ші марафон орта деңгейлі, яғни базовый уровень мастер-киті бар адамдар үшін ол жаңадан тағы да марафон өткізбекші. Жаңа мен осы сториске салдым, кешке қарай салдым, сондықтан ол ертеңге дейін тұрады, көріңіздер. Яғни марафонның мақсаты 2-ші деңгейдегі құралдарды пайдаланып, мастер-киттің өзіңнің мақсатыңа жету. Мақсатымыз көп біздің, мақсаттарға жетуде біз білеміз, жаңағы негативті тұжырымдардан айырылуымыз керек екен. Қорқыныш, реніш, уайым, күмән деген сияқты, өзімізді жек көру, біреуді кінәлау деген сияқты нәрсенің барлығынан арылуға болады. Осы 2-ші деңгейде сол инструменттің барлығы бар. Мен пост жазып, деңгейлер туралы айтқан болатын, жаңа 5-ші деңгей туралы пост салдым. Ал енді мастер-киттің қай деңгейін алған дұрыс, не істесем болады дейтін болсаңыздар, ойланып көріңіздер, шамаларыңызға қарайсыздар. Алғашқы деңгейін бастаған адамның өзінің тұжырымдарын өзгерте алады. 1-ші деңгейдің өзінде бір установка және установканы табу деген 2 тренажер бар. Сол 2 тренажерменен жұмыс істеп отырып, өзіңді уже нормальный түрге келтіруге болады. Сосын 2-ші деңгейге де ақша келеді. Мен білмеймін қалай екенін, бірақ адамдардың барлығында сондай. Егер бір установкаларыңызды алып, миыңызды өзгерте бастасаңыз, сізге мүмкіндіктер ашылады и келеді. Ондай отзывтарды өте көп оқыдым, көрдім. Мен өзімде тура сондай болған. Мен бүкіл отпускной ақшамы алдым да, түксіз отырдым демалыс кезімде. Демалыста мен басымды, миымды реттедім деймін, өз миымды. Сөйтіп күшті күйге келген кездерде мен жұмысқа келген кезде шынымен жұмыста уже көтеріліп кеттің, мүмкіндіктер көбейе бастады. Даже мен жұмысқа шықпай жатып, мен август айында біз агитацияға шығамыз ғой. Сол кездің өзінде әйтеуір білмеймін, табыстар келіп тұрды ғой. Мүмкіндіктер болып тұрды менде табыс табуға. Яғни мүмкіндіктерді біз өзіміз көрмейміз, немесе байқамаймыз, сондай ғой. Ал мынау күйіңді реттеген кездерде сенің уайым қайғыдан бәрінен арылған кезде мүмкіндіктер өздері келеді. Уже көзің ашыла бастайды. Кеңей бастайды, горизонтына біз бір жақтама бүйтіп қарап тұрып үйренгенбіз ғой да, бір нәрсеге ғана бір узкий шаблонменен. Біз анау қорқыныш, анау мынаудың бәрін алып алсаңыз, біздің қарайтын неміз кеңейе бастайды да, жан-жағымызға бетіп тұрып қарайтын боламыз, и мүмкіндіктерді көретін боламыз. Сондай мүмкіндікті мен барлықтарыңызға тілеймін. Сөйтіп, жаңағы марафонға қатысу үшін қандай шарт? Марафонға қатысу үшін 31-ші осы қазан айма 31 октябрьге дейін мастер-киттің кемінде 2 деңгейін сатып алу керексіздер. Қалай дейсіздер ма? Оны маған хабарласасыздар, мен көрсетемін, сілтеме беріп жіберем. Сол бойынша сатып ала бересіздер. Сатып алу да оп-оңай. Төлем картасы арқылы, Каспий Голд қой көбісінде қазір, негізі Народный банкпен де төлеуге болады, Евразийский банкпен де төлеуге болады. Каспийдің Каспий Редті білмеймін, айта алмаймын, Каспий Редті көрген жоқпын. Каспий Голдпенен төлене береді. Яғни сіз ол сумманы сәл артығыменен неге карточкаңызға салып қоясыз, төлем жасардың алдында карточканы интернет платежды ашып қою, рұқсат беру дегенді бересіздер. Міндетті түрде кейбіреулерде сондай проблема болып жатыр, төленбей қалды ғой деп келіп жатады. Яғни сөйтесіздер, төлеп жібере бересіз. Кәдімгі мастер-китке тіркелген адам магазин деген жағына кіріп, ары қарай төлей бере алады. Любой төлем төлеп жүрміз ғой, біз бір нені отопление болсын, квартплата болсын, телефон болсын, тура сол сияқты нәрселер, қиын ештеңесі де жоқ. Ал енді қиын бұл жерде тек қана не ғой? Ақша жоқ деуіңіз мүмкін, да? Ақша жоқ деген бұл да установка. Өзіңізге, миыңызға отырып, жеткізіп айтсаңыз, ақша жоқ емес, ақша бар. Ақша жоқ деген тек қана сіздің ойыңыз екенін.
Мен енді соншалықты бір құпияда қалып жатқан жоқ, мен енді адамның бәріне айтып жатырмын, кім жасай алса адамдар жасап кетсін, әрине. Бүкіл установка бұл тек қана біздің ойымыз. Бұл менің ғана ойым деп өзіңізге жеткізіп, мен ойды өзгерте аламын десеңіз, өзгертесіз. Бірақ оны қалай жеткізу керек? Ішкі өзімізге жеткізуіміз керек. Мен адамдармен жаңа байланыста түсінгенім, біз просто Құралайда кімде айтып жатыр ғой, Айнұр ханымда да барлық айтып жатыр. Түп санамен байланыс орнат деп, та тыныштық болу керек, сананы өшір деп жатыр. Осы тұста көп адамдар соны жасай алмай қалады екен да, сананы өшіре алмаймыз, біз өзімізді өзіміз көп қадағалаймыз, жанымызды тыңдамаймыз. Негізі түп сана деп отырғанымыз бұл біздің жанымыз. Егер білмеймін, эзотерика жақтан қараймыз ба, басқа жақтан қараймыз ба, ислами қараймыз ба, бұл біздің рухымыз, жанымыз. Ол біздің жүрек тұсымызда орналасқан. Жаңа кез келген проработкада біздің айтып жасап жатқанымыз, бұл деген өзіңнің көзіңді жұмып отырасың, назарыңды жаныңа, өзіңнің жүрегіңе қарай бұрасың, сөйтіп өзіңнен сұрайсың, өзіңе жауап бересің, өзіңе түсіндіресің, өзіңмен келісімге келесің деген сөз. Яғни өзіңізге жеткізу арқылы. Ақша жоқ деген бұл тек қана сіздің ойыңыз. Сөйтесізде, мен қатты ниеттенетін болсаңыз, мен де осы мастер-китті аламын, жұмыс істеймін дейтін болсаңыз, сізге білмеймін қайдан келетін, ақша да келеді. Шын ниеттеген адамға барлық тілектер орындалады негізі. Табылады да, қосылады да. Ал енді менің тағы да өзімнің Дарья Трутневаның жаңағы несінен басқа, марафоннан басқа айтар тағы да бір қуанышты жағдайым деп қояйын да. Осы марафонға қосылған 31-ші қазанға дейін мастер-кит сатып алған әрбір менің клиентім болады ма, енді менің партнерім болады да, егер мен арқылы қосылып жатса. Мен сол марафонды қазақ тілінде өткізуге уәде беремін. Қазақша телеграмда чат ашып қоямын. Түсінбеймін, мен білмеймін, мен жүре алмаймын, мен ана жерін үйте алмадым, мен бүйте алмадым деп жаңада бір апай хабарласып жатыр. Менің сіңлім деді ма, әпкем деді ма, алған еді, түсінбеді, оны ешкім жетелеп жүрмеді деген сияқты да. Ешкім жетелеп жүрмесе, енді білмеймін, оған да бір себеп болған шығар. Мен алғашқы бір ай сіздерменен марафон негізі 2 апта болады. Сол 2 апта сіздерменен керек болса бір ай жетелеп жүруге дайынмын. Әр ай сайын жаңа группа жинаймын, жаңа группамен жұмыс істейтін боламын. Қазіргі менің осы ноябрьдің 1-нен бастап мен сіздерді марафонға дайындаймын. 10 күн, 10-шы күні біз марафонға қосылып, марафонның тапсырмаларын орындайтын боламыз. Оған дейін мен өзім жаңа 1-ші, 2-ші деңгей бойынша сіздерге сабақтарымды қазақша беруге тырысамын. Түсіндіріп барлығын айтамын. 10 күнде бір күшті дайындық болады. 10 күнде переворот болады. Мен білем, марафонда тағы 2 апта жүрген кездерде мен енді Дарья Трутнева сияқты фишкаларын білмеймін, ол өзінше түсіндіреді. Ол басқаша жеткізеді. Ол, білмеймін, өзі бұл әдістің авторы ғой, бұл оның туындысы. Ол біледі, қай жерінде қандай лазейка бар екенін, не істеу керек екенін. Марафонға қатысқандардың бәрі негізі күшті нәтижелер алды. Мысалы, алғашқы 1-ші марафонға менің 2 адам қатысты. 5-ші деңгей марафонына мен тағы да сіңлім мен інім қатысты. Мысалға, әрқайсында нәтиже мүлде болмайды емес, болады. Жасаған адамда, бірге ілесіп жүрген адамда міндетті түрде нәтиже болады. Сондықтан мен де, Эльмира, қосыласың обязательно. Сол марафонды бірге өтуге шақырамын сіздерді. И және мұнда сұрақтарыңыз болса жауап беремін. Менімен қосылып сөйлесем дегендерге де бірдеңе айтамын. Так, қосылды, қалайсыз апай, я күшті, естіліп тұр деді. Саламатсыңдар ма? Мастер-китке ақшам болмай тұр. Ақшам болмай тұр десеңіздер, болмай жүре береді. Мастер-кит мені байта алама дейді. Әрине. Мастер-кит байтпайды негізіші. Менің алдында бір немді көрдіңіздер ма? Мастер-кит байтпайды. Біз өзімізді өзіміз байтамыз. Өзімізбен өзіміз жұмыс істеу арқылы, өзіміздің ойымызды өзгерту арқылы, мастер-кит көмегіменен сөйтемізде байымыз. Неге байымасқа? Ақша келеді десе келеді екен. Просто оның келмеуіне бізде бір себептер бар. Бұл біздің миымыздағы қалыптасқан шаблондар. Енді мысалдар келтіріп өтейін да.
кеше бір апайлар айтады, ақша жоқ, ақшадан бастадық әңгімені. Енді мен кім екенін не екенін айтып жатқан жоқпын ғой да, құпия емес шығар деп айтамын, біреудің несін мысал ретінде келтірген бұл жерде. Сөйтеді да ақша келіп жатса не болады десем, жаңағы образда қарап жатыр ғой, образда қараған кезде айтады, мен бұрын өзінде біз болған біздің тәжірибеміз жазылып қалады ғой миымызға. Сонда жаңағы ағасының балаларына, ағасына көмектескен, бар табысын соған беруге мәжбүр болған ба, сондай. Сөйтеді да, сондай программа бізде қалыптасып болған. Егер мен қазір табысым молайып жатса, мен қайтадан сол ағамның бала шағасына ақшам бәрін беру керекпін. Бірақ бергім келмейді ғой, менің жаным қаламайды. Сөйтемін да, мен уже өзімнің табысымды шектеймін. Сөйтіп маған табыс болмай ақ қойсын деген сияқты. Жанымыз сонда сондай шешім қабылдады. Мен тапқан табысымды біреуге бергенше, лучше өзім таппай қойғаным жақсы деген сияқты. Тағы біреуде болды. Мен мысалға табыс тауып жатсам, оны банк алып қояды. Өйткені банкте жаңағы нелер бар ғой, кредиттер бар. Қанша тауып жатсам, бәрібір алып қойып жатыр. Сондықтан біз даже онша көп тапқымыз да келмейді. Сондай бір установка тұрады. Тағы біреулерде не болды? Мына жерде тағы бір қызық нәрсе айтып кетейін. Біреулер жаңағы мен жасай аламын, мен жасай алмаймын, менде болды, менде болмады деген сияқты нәрсе ғой. Сондай мәселелердің барлығында не дейді, жасай алмадым деген нәрсе, бұл жасай алмадым емес, бізде қатты ниет болмаған деген сөз, немесе қажеттілік болмаған деген сөз. Жасай алмадым деген. Сосын тағы да бір нәрсе, бізде эмоциямыз, жанымызбен байланыс жабылып қалды деген сөз екен. Өткенде сондай бір апай болды. Мен бірінші күні байланысқа қанша шығайын десем де, жоқ, білмеймін, айта алмаймын, көрмеймін, ештеңе жоқ деген сияқты болды да. Сосын онда олай уақыт кетіргенше дедім да, мен оған тапсырма беріп жібердім. Яғни сіздің эмоцияларыңызды ашу керек. Біз эмоцияларымыз жабылып қалады, түп санамыз бізге жабылып қалады, прям ешқандай жауап берместен. Себебі кезінде біз оны тыңдамағанбыз, немесе өзіміз жауап тастағанбыз бір себептерменен. Ол кісінің мысалға әкесі өте қатал болған екен. Сөйтіп сол жаңағы бірдеңе күлсең де ұрсып береді, жыласаң да ұрсып береді, неге жылайсың деген сияқты. Сондықтан барлық проявление эмоций дейміз ғой, эмоциялардың әрқайсысына жаңағыдай запрет бола берген соң, неге десем ұрсады, кейде ұрып та жіберуі мүмкін деген сияқты да. Содан қорыққаннан біз өзімізді өзіміз тежейміз. Яғни күлуге де рұқсат жоқ, жылауға да рұқсат жоқ. Яғни вообще жүрегіміз, жанымыз біздің ешқандай эмоцияны шығара алмайды. Шығарсам, маған жаман болады, ұрсады, ұрады деген сияқты установка жазылады да, соменен ешқандай эмоция жоқ, жүрек жабылады деген сөз. Сөйтемізде біз тек қана мынау баспен, логикамен жұмыс істеп өмір сүре береміз. Ал ондай байланыс болмаған кезде біз жүрегіміздің қалауының не екенін де білмейміз да. Өмірім жаңағы еще ол кісі ауруларға шалдыққан ғой, қазір серьезный аурулар бар, мысалы. Ал оның бәрі аурулар қайдан пайда болады? Біз жүрегімізді, жанымызды тыңдамағандықтан пайда болып жатыр. Жанымыз бізге бірдеңені айтып білдіргісі келеді, біз оны тыңдамаймыз, сосын ол ауру қылып шығарады соны бір денемізден. Сол арқылы айтып жатады, біз оны тыңдамаймыз. Сөйтеді, вообще мүгедек қылып қою мүмкін, басқа қылып қою мүмкін да. Просто оны дер кезінде қандай сигнал беріп жатыр, тыңдау керек екен. Жүрегің шаншиды, басың ауырады, басқа қылады. Барлық сигнал ол сигнал. Жүрегіміз, жанымыз бізге бірдеңе деп айтқысы келіп жатыр. Тыңдау керек. Ал енді сол кісіменен біз бір упражнениялар жасап отырып, неліктен ол жабылып жатыр деген бәрін себептерін қазып отырып таптық қой, әйтеуір. Кейін оның арғы түбінде даже өзін өзі кінәлау деген бар екен. Өйткені әкесінен неге қорқасың да соншалық деймін да, ол мысалы туған әке мысалға өлтіріп қоймайды, басқа қоймайды, мақұл ұрса ұрады, ұрсар да. Одан артық не болады десем, оказывается, адам өзін кінәлі сезінеді екен. Анасы, бұлар 4 қыз ба, 5 қыз ба, сондай, ұл бала жоқ. Ұл бала жоқ деген біздің қазақта бір трагедия ғой негізі ше. Сөйтеді жаңағы анасының өзі на цыпочках ходит, өзін кінәлі сезінеді. Қыздардың бәрі на цыпочках ходит, өздерін кінәлі сезінеді. Сосын осындай чувство виныда өмір сүрген кезде, білмеймін, сенің өмірің бәрі негатив қой. Өміріңде ешқандай арманың орындалмайды, білмеймін, денсаулығың құриды, анау-мынау нәрсе, проблемалардың бәрі содан шығып жатады да. Негізі осындай нәрселердің бәрінен арылуға болады. Біз жаңа жерде отырып, мысалы, 1-2 нәрсесін проработка жасадық, ол апай сәл жеңілдеп қалды. Хотя бы жүрегі ашылды, өзін өзі түсінетін болды. Ал ол бір проработкада ғана. Проработка арқылы тазалаймыз түп сананы.
осы мастер-кит соған көмектесетін өте жақсы құрал. И маған айтып жатқан жаңа алғыстардың ішіндегі бір несі лезде болып жатыр нәтижелер, бір жағынан. И бір түрлі сұрақтар қойып жатырмын ғой мен ол кісілердің барлығына. Bir түрлі сұрақ дегеніміз ол қандай сұрақ? Мен неге сенде реніш, неге ренжіп жүрсің әкеңе, неге ренжіп жүрсің шешеңе, неге сенде ақша жоқ деп сұрап жатқан жоқпын. Мен не үшін сенде? Зачем? Не үшін сенде бұндай жағдай болып тұр? Саған қандай пайдасы бар, қандай қайыры бар деген сұрақтар сұраймын да. Сен адамдар соны түсінбейді. Қиын сұрақ және ыңғайсыз, андай бір түсініксіз сұрақ адамдарға. Бұл ең маңызды сұрақ бірақ. Ең алғаш өзіміз осыны орысша енді оқып бастадық қой, зачем деген кезде. Ел бір-бірімізге даже андай бір анекдот сияқты болып кете ма бірдеңе деп. Кішкентай бала, үйдегі жүрген баламызға деймін, мысалы, сіңлімнің үйіндегі кішкентай қызы, зачем деп сұрайды дейді. Зачем? Барлық нәрсе зачем? Бүкіл болып жатқан нәрсе бізге бір нәрсе үшін керек. Себебі түп санамыз, біздің жанымыз, біз қаламайтын нәрсені жасамайды. Ешқашан жасамайды екен. Тек өз қалауын ғана жасайды. Өзіне пайдалы деген нәрсені ғана жасайды. Мен өткенде бір пост жазып едім ғой, біз ешкімге еш нәрсе міндетті емес. Сол кезде де айттым ғой. Ешкім өзінің біреудің айтқанымен жүрмейді екен. Әркім өз қалауымен жүреді. Яғни өзіне выгодно болған кезде ғана істейді. Саған даже анаң айтуы мүмкін, сабағыңды оқы, ананы үйт, мынаны бүйт, үй жинап қой деп та. Егер сен өзің қалап жаңағы келіспесең, сен ол үйді жинамайсың, ыдысты да жумайсың. Сен мамаңның көңілінен шыққың, анаңның көңілінен шыққың келеді, ол мақтаса екен деп істейсің, немесе ұрыспаса екен деп істейсің. Әйтеуір сондай бір, немесе өзің үшін, мысалы, таптаса болып тұрса екен деген сияқты ма? Сондай бір мотивацияларымыз біздің өзіміз үшін ғана істейміз. Өзіміз қалаған кезде ғана істейміз. Сол сияқты мұнда да бүкіл жанымыз болып жатқан дүние, өміріміздегі болып жатқан оқиғаның барлығын біз өзімізге қалап тауып алғанбыз деген сөз. Мастер-китте мынандай аксиома бар да, орысшасын айтсам. Все, что происходит в моей реальности, это результат моих подсознательных желаний дейді. Соны айтқан кезде адамдар түсінбей қалады. Что, мое подсознание желает, что ли, этого деп та? Действительно желает оно этого. Мен бір кездерде енді адамдарға айтып түсіндіріп жатқан кезде моих подсознательных установок деп айтам да, моих подсознательных мыслей деп айтам енді, потому что бірінші желание деп айтқан кездерде адамдарды түсіну қиын. Қалай желание, қалай мен сонда өзім қалап алдым ба не осы ауруды, осындай болғым келді ма не, мен ақша жоқ болғанды мен қаладым ба не деген сияқты. Иә, біз қаладық, біздің қалауымыз бойынша болып жатыр бұл өмірдегі нәрсенің барлығы. Осыны түсіну өте қиын. Бұл енді осознанность деген деңгейге алып келетін нәрсе. Барлық адамға мен тілер едім осыны түсінген, яғни жауапкершілікті өз мойнына алу. Яғни мен өзім қалап, өзім осы күйге алып келіппін ғой. Яғни осы күйден мен өзім де шығара аламын. Егер мен қаласам. Неге мен қаламаймын? Қаламауға менде не себеп бар? Соны табу керек. Соның барлығына көмектесетін опять же осы мастер-кит. Оңай, істеуге болады, жасауға болатын нәрселер. Ал егер қаламасаңыз, онда, пожалуйста, сіз аффирмация ма, кітаптар ма оқып, немесе жалпы былай Инстаграм парақшаларын қарап жүре беріңіз. Олай да болады. Әйтеуір 5-10 жылда өміріңіз өзгереді. Өзгермейтін нәрсе жоқ. Қайтадан айтайын да. Серьезно болып кеттім ба? Ал тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Кімде не әңгіме бар? Қосылып, проработканың бір тәсілін айтып жіберіңізші деп қояды. Мен уже айтып қойдым. Басқа тәсілдерін мастер-кит алғандар ішінен оқып біліп жатады. Проработканың мен тек қана бір-ақ тәсілін айтып жатырмын. Бірінші деңгейде берген установка деген шаблонның мен қазақшасын айтып түсіндіріп қойдым, мысалға да. Ал қалған нәрселер бар ғой, реніш бар ол жақта, страх бар, өзімді қабылдама, өзімді жақсы көру, мои эмоции, мои желания, любовь к себе просто так деген. Вот екінші деңгей, базовый деңгейде 11 түрлі тренажер бар. Алдыңғы бірінші деңгейдің екеуіменен, сонымен жалпы бірінші, екінші деңгей алған кездерде сізде 13 түрлі тренажер болады. Это непринятые качества, это ситуация, это образ.
мое предназначение деген нәрсе бар бұл жерде, ең маңызды. Моя индивидуальность деген нәрсе бар тренажер. Біз барлығымыз бірдей болуға талпынамыз, және серый массадан бүйтіп жеке дараланып шығуға қорқамыз ғой. Моя индивидуальность деген проработка өзіңді сондай бір ерекше сезінуге мүмкіндік беретін нәрсе. Өзіңнің уникальный екеніңді, сен басқаларға ұқсамайтын ерекшелігің бар екенін сезінуге мүмкіндік беретін тренажер. Сол жерден жаңағы өзіңді өзің түсінесің. Сенің соншалықты дара екеніңді, дана екеніңді, бір ерекше қасиетпен бұл өмірге келгеніңді түсінесің. Мое предназначение деген тренажерымыз бұл бізге не береді? Өмірлік миссиямызды табуға жол ашатын тренажер. Себебі адамның барлығы бұл өмірге келген кезде белгілі бір мақсатпен келді. Жайдан жай келген жоқ. Біз жанбыз ғой, рух деңгейінде біз Алланың алдында рұқсат сұрап, мен өмірге барайын, барып сауап жинайын, мен осындай бір тірліктер істейін, қайтадан келем мен саған деп рұқсат сұрап, өзіміз отбасын таңдап, өзіміз кімді ата-ана ететінімізді таңдап келеміз бұл өмірге. Сондықтан ата-ананы таңдамадым мен, ата-анам маған ондай етті, мұндай етті деудің мүлде қажеті жоқ. Мен осы жерде біреулерге де түсіндіріп айтып едім, біз негізі ағашпыз да, ағаштың діңгегі біз, тамырымыз, біздің ата-анамыз, біздің тамырымыз, мына жапырақтарымыз, біздің бала шағамыз. Яғни біз өзімізді мына діңгекті реттемейінше және тамырлармен байланысымызды жақсартпайынша біз дұрыс ағаш бола алмаймыз және жеміс бере алмаймыз. Мен өткенде Құралайдың бір несінде байқап қалдым, осыны жаңа бір видеоларында, өзінің құт тілімінде айтып жатыр екен, құт тілімнің видеоларын уже ютубқа салып тастапты, адамдардың бәрі барған. Сол жерде бір қысқаша бір несінде көріп қалдым. Осы суретті ол туралы тек қана Құралай емес, жалпы психологияда, жалпы эзотерикада айтылатын нәрсе. Біз түп тамырымызбенен байланысымызды реттеп алуымыз керек. Ата-анаға реніш дегенді мүлде жою керек. Даже әкеме ренжімеймін, әкеммен қарым-қатынасым жақсы деген сол Құралайдың өзінде де болды, айтты ғой. Мен, оказывается, оған ренжиді екенмін, ерте кетіп қалған үшін деп. Сол сияқты мен әкем шешеммен байланысым, қарым-қатынасым жалпы жақсы болуы мүмкін, бірақ бәрібір ренішті бір тексеріп алған дұрыс. Реніш бізде болуы мүмкін. Ол болады да, себебі кішкене кезімізде ол жазылып қалған. Менің мысалға да әкеме ренішімді бір бөлек проработка жасадым, шешеме бөлек істедім да. Әрқайсына жеке қараған кезде мен оларға ренжімейтін, ренішім жоқ болып жүрдім да. Кейін бір қарасам, бірдеңе мені смущает, ата-анам деген кездерде. Не десем, оказывается, екеуінің қарым-қатынасына мен көңілім толмайды екен. Сол қарым-қатынас моделі маған ұнамайды екен. Мен соған кейін ренішімді тоже проработка жасап, оның да себебін анықтап, оны алып тастадым. Кеше бір қызбенен, бір келіншекпенен осындай нені жасап едік, проработканы. Яғни бұл проработканың нәтижесі күшті болады да. Ата-анама мен ренжимін, зато өзімнің өмірімді сүремін деген сияқты сондай бір установкалар шығып жатыр. Ренжімесең де өз өміріңді сүресің ғой десем, деп кейін проработка нәтижесінде айтып жатыр ғой да. Шынымен де ренжудің қажеті жоқ, ешкімге ренжудің қажеті жоқ. Так, мастер-кит пен психологияның айырмашылығы неде дейді? Мастер-кит негізі психологиядан дым айырмашылығы жоқ. Психологтардың айтып жатқан барлық әдістерінің просто жиынтығы, соның практикасы. Бұл кәдімгі құрал. Мысалға біз теорияда айта беруіміз мүмкін ғой, үйді сулы тряпкамен сүрткен жақсы, шаңдарды сыпырғымен сүртіп алып, сосын барып артынан полды тряпкамен сүртесің, ана жерді щеткілейсің, шаштарды тазалау үшін щетканы пайдаланасың, бірдеңе деген сияқты теорияда, психологияда мысалы теорияда айтып түсіндіреді да. Бірақ саған нағыз бүйтіп инструмент қолыңа беріп қоймайды. Щетканы ұстап, сыпырғыны ұста, ананы ұста, мынаны ұста, сонымен бүйтіп тазала деп айту мүмкін. Әдістерін айтып түсіндіру мүмкін. Ол неліктен шаң болады, форточканы ашқаннан деп, соның психология негізі бәрін зерттейді ғой. Жан дүниеміздің барлығын, ол неден болды, қалай болды, неліктен, қаншаға бөлінеді деген сияқты да. Мастер-китте оның барлығын айтып түсіндірмейді. Просто бұның да обучениясы бар, бірақ 5-6 минуттық, 2-3 минуттық видеолар. Енді тақырыптарына байланысты әрқайсында әртүрлі, бір жерінде 8 минут, 9 минуттық видеолар да бар екен. Қысқаша қана Дарья Трутневаның өзі видео сабақ қылып өткізіп жазып қойған, сонысын айтады. Чувство вины деген не? Зачем, почему она происходит дейді да. А чувство вины өзімізді кінәлау, немесе басқаларды кінәлау. Неліктен ол пайда болады, оны қалай жоюдың маңыздылығы туралы айтады да. Сөйтесінде тренажерға жібереді.
мы избавляемся от чувства вины. Тренажерға барасында сол жақта өзіңмен өзің проработка жасап, өзіңде не себептерін анықтап проработка жасайсың да, ешкімді кінәлау керек еместігін уже түсініп қайтасың. Сен просто оны мимен ұқпайсың, жүрекпен қабылдайсың. Сөйтесің да, я не думаю, что не надо обижаться. Мен ойлаймын емес, мен сезінемін деген сондай бір сезімде боласың. Мен сеземін, яғни ешкімді кінәламау керектігін деп ойламаймын. Мен наоборот, я не думаю, я ощущаю боласың. Сондай нәрсе болады. Кешеде мен жаңа проработка жасаған адамдардың бәрінен сұраймын да, сіз сенімді болып айтып тұрсыз ба, әлде солай ойлау керек деп ойлап тұрсыз ба деп. Жоқ, мен сенімдімін дейді. Я, мен қазір ренжімеймін. Болды, менен ол қайтты, мен кеттім. Ой өзгереді. Ой өзгерген кезде, ой деген түпкі ой, түп санадағы ой өзгереді, соменен шынымен сенің ощущениең, сезім өзгереді одан. Жүректегі ой өзгерсе, жаңағы подсознаниедағы ой өзгерсе, сезім өзгереді. Сезімде сен өзің бір жаңа не боласың, өзіңе өзің сенімді айта аласың, жаның тыныш болып қалады, жаңа үрей кетеді, шынымен болады ғой деген сенімділік пайда болады. Сондай проработканың бір жақсысы, әр проработка, эффективно біткен проработка эйфория заканчивается. Эйфория деп отырғанымыз бұл бір рахаттанып қалу. Көбісі күліп те жібереді, мен неге солай ойлағам деген сияқты да, кейбіреулер күледі, кейбіреулер успокаиваются, просто эйфорияның да әртүрлі деңгейлері бар. Просто успокоение и такой машаттанып, рахаттанып қалу. Жүрегіңнен ауыр бір жүк түскендей болу. Сондай. Так, эфирді сақтауға тырысам, қазір. И көп сөйлемей ақ қояйыншы, ютубқа салған кезде 1 сағаттық видеоны ешкім көрмейді екен. Мен үйдегілерді күтіп отыр. Тамақ ішкен жоқпыз, тамақтанайық. Сіз жеке адаммен проработкамен, установкамен жұмыс жасадым. Мен тек қана бір Айгүл ма, сіз 3 айлық курсын алғанмын, дұрыс пайдалана алмадым, мен жалғастырғым келеді, сізден алсам бола ма дейді. Алып қойған болсаңыз, мен білмеймін. Оны жалғастыра беруге болады. Тренажерді продлевание жасап, ал менен қайтадан алғым десеңіз, негізі компания не приветствует, мен де оншалықты қаламаймын. Қайтадан менен алып нетіп жатқандарыңызды, оны өзіңіз шешесіз. А так, не дейді? Білмеймін, адамның өзіне де байланысты бар ғой, кімнен алдың, кімнен алмадың. Жаңа біреу айтады, мен жаңа әпкемнің наставнигі Алматыда болды, бұл Таразда болды, мен сондықтан жұмыс істей алмадым деп та. Менің де наставнигім негізі Алматыда болды. Біз мына жерде подружкам екеуміз Шымкенттен сатып алған. Ол да енді ғана алған, түсінбейді, мен де енді ғана алған, түсінбеймін. Бірақ мен өзім жұмыстанып алып, істеп кеттім. Мен мысалға подружкамнан алдым ғой да, жолдас қызымнан. Ол жолдас қызым мен сияқты мүмкін істеп кеткен жоқ. Ол басқаша деңгейде. Мен сияқты бүйтіп эфир жүргізіп, айтып, түсіндіріп те жатқан жоқ. Ол өзімен өзі. Ешкімге айтып атқан жоқ, ешкімге таратып атқан жоқ. Ол өзімен өзі. Бірақ мен айтып, бөлісіп жатырмын да. Әркімнің деңгейі әртүрлі ғой деймін. Бұл жерде қабылдауы, істеп кетуі адамның өзіне байланысты. Ол екеумізде наставнигіміз Алматыда болды. Алматыдан келіп, мен қолымнан жетектеп ешкім жүрген жоқ. Өзім іздендім, оқыдым, өзім үшін керек болды негізі. Өзімді өзім түсінгім келді. Басқа ешкім үшін емес. Алғаш алған кезде мен, балам жаңа тұйық, мен баламды ашсам деп ойладым. Сосын әпкем депрессияда жүрген, әпкеме көмектесем деп ойладым. Ең алғашқа алған кездегі мен мақсатым, осыларға көмектесуге болады екен ғой деп ойладым да. Сосын соныменен сөйткем. Өзімде жаңа осыншалық проблема бар деп ойлаған жоқпын. Сөйтсем, өзімде қазатын нәрсе, өзімде тазалайтын нәрсе көбейіп екен. Өзіме байланысты өмірдің бәрімен жаңа оқып үйрене бастаған кезде центр вселенной, оказывается, я деген түсінік келді өзіме. Бүкіл болып жатқан нәрсе мен өзіме ғана байланысты екен ғой. Мен балам сондай болып жүрсе, яғни мендегі ойлар сондай. Мен баламды сондай тұйық деп ойлаймын, сондықтан ол тұйық. Ашылмайды деп ойлаймын, ол ашылмайды. Ол сондай деп ойлаймын, сондықтан ол сондай. Просто мир подтверждает наши мысли. Мен ойлағандықтан ол сондай болып жүр. Мен не ойласам, сол болады. Яғни бүкіл өмірдің барлығы, әркім өз өмірінің авторы деп айтады, осы жерде соны түсіне білу керек. Әркім өз өмірінің авторы, яғни біз центр вселенной. Біз қалай өзіміз сценарий жазамыз, қалай орындаймыз, өзіміз жаймен соңғы постта жаздым ғой да, біз өміріміздің авторымыз, сценарийін жазатын, режиссеріміз, өзіміз жүргіземіз. Өзіміз жаңа кейіпкеріміз маңызды ойнап жүрген. Өзіміз және көрермен де өзіміз соның нәтижесін көреміз.
Басқа ешкімге біздің өміріміз қажет емес. Ойлап қарасаңыздар, ешкімнің өмірі қызық емес. Әркім өзін ғана ойлайды. Өзін ғана ойлау керек те. И сол тұрғыдан бүйтіп алғашқы кезде мен де келіспейтінмін осыменен. Тек өзіңді ғана ойлап, жаңағы эгоистсің сен деген сияқты күйеуімменен арпалысып жүретінмін ғой. Сөйтсем, оказывается, ол маған соны көрсетеді екен, дұрыс екен сол жолдың. Өзің ойласаң, өзіңді реттесең, сен сол кезде ғана басқаларға көмектесе алады екенсің. Өзің нормальный болған кезде сен басқа жан-жағыңа уже көмектесуге шаман келеді екен. Осындай, Игүл, сондай себеппен алғанбыз. Бәріміздің себебіміз бір, біреуге көмектесейік екен дейміз. Бірақ өзімізді реттеп алған дұрыс екен. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Көрейін. Ендігі сұрақтарыңызды тағы да кейін жазсаңыздар болады. Жеке қабылдауды мен көбейтпеймін. Жеке қабылдауды мен мастер-кит алайын деп едім. Просто хочу удостовериться. Көзімді жеткізгім келеді соның мықты екеніне. Шынымен жұмыс істейтініне көзімді жеткізгім келеді. Осыны көзімді жеткізсеңіз, мен алам дейтін адамдарға ғана проработка жасаймын. Басқа адамдардың бәріне проработка жасауға уақытым жоқ. Жұмыстамыз, бала-шаға бар дегендей. Сосын мен лучше командамен жұмыс істеймін. Нәтижеге жұмыс істейік. 31 қазанға дейін қайта қаражат тауып, мастер-киттің 2 деңгейін, кемінде 2 деңгейін, негізі 5 деңгей вообще керемет болар еді. Алсаңыздар, сол марафонға қатысамыз, бәріміз бірге жұмыс істейміз. Жақсы, рахмет сіздерге де. Сау болыңыздар. Мен аяқтайын, сақтап қоям әрине.